Біз Роблоксты жалғастыратын боламыз. Достар, сіздерге алдында айтқан болатынмын, осы доңғалақтан жалғастырамыз деп. Ендеше біз бастаймыз, кеттік, жалғастырайық. Мен мына жерден уже болдым. Негізі сіздерге мана түгін керекпін. Просто жаңағы нет. Мен одан кейін әртүрлі паркурларға өтіп, Роблокста басқа заттар ойнадым, короче. Солай, негізше, жағы мен, менің видеом негізі кап-қазір шығып тұру керек. Просто так мен бұны артынан түсірермін бірдеңе деп кеше айтқам, енді бүгін түсіріп жатырмын артынан дегенім. Мына екеуінен мен білемін, мынау ең біріншісі, и мынау ма? Осы, и мынау ма? Осы, и мынау, ой, мынау емес. Ең бірінші мынау, и мынау, и мынау. Ой, шатасып қала бердім ғой. Ең, тиюге чуть қалдым деп па. Мынау. Мә, мен басым айналып кетті. Осы, и осы. Осы, и осы, и осы, и осы, и осы. Ой, мен осы, и осы, осы. Ой, достар, мен вообще мынаны не істей алмай жатырмын вообще. Осы жаққа, потом мына жаққа, ура. Ең соңғысы мына жаққа. Надо не істейді? Ана біз типа артқа итереді, достар. Артқа итереді, бұл смело. Күшті ғой, мынандай заттарды ойнаған жақсы көремін. Бірақ, достар, мен паркур жақсы көрмеймін. Паркур ойнап жатқаныммен, бірақ паркурды жақсы көрмеймін мен. Шынымды айтайын, достар, сіздерге. Паркурды жақсы көрмеймін, но бірақ ойнағанды күшті көремін. Ұнамайды паркур, просто ойнағанды күшті көремін. Так что мен паркурды ұнатпаймын ғой ойнағанды. Бұны сіздер үшін ойнап жатырмын, достар. Артынан мен кішкене маған подписчик жинап сөйтіп берсеңіздер, мен түрімді көрсетіп ойнаймын әрине. Мен просто күнде монтаждамаймын вообще-то бұны. Просто бұны монтаждау керек, достар. Сіздер де білетін шығарсыздар. Монтаждап анау мынау қылу керек, полный бетін көрсету үшін әрине. Но мен өйтіп монтаждап істей алмаймын, бірақ енді істеуге болады. Бірақ монтаждап өйтіп отыра алмаймын мен вообще. Адамдар компьютермен істейді ғой, но бірақ менде компьютер жоқ, соткамен ойнаймын. Сол үшін менде вообще монтаждап жоқ. Бірақ анашым соларға айтатын шығармын көп подписчиктен кейін. Анашым маған ноутбук алып беріңізші, немесе компьютер алып беріңізші бірдеңе деп айтамын. И содан ойнап сіздерге күнде ойнап көрсетіп жүремін. Бұның паркурлары негізі маған изи, мен просто мұны кеше ойнағаннан кейін вообще-то не істемеппін. Кеше ойнадым, и вообще ол кеше ойнағанның алдында вообще мынаны ойнап көрмеппін, достар, шынымды айтсам. Мына паркурға үйренісіп кеттім, бірақ кеше ойнағаннан кейін уже кешегіден кейін маған опыт болып кетті бұл енді. Сол енді ойнау керекпін. Негізі мен бұның әртүрлі бөлімдерін істеймін. Әйтпесе мен бәрін ұтып андай қылып жүре алмаймын. Өйстіп үнім шықпай тұрып отқанды ұнатамын бар ғой. Бүйтіп өте бересің ғой, мынадан изи ғой. Ой, тиіп кеттім. Бірақ менде жан бар әлі. Мынадан өттім. Тиіп кеттім. Сары түсті жандарым қалды. А, мынау бітеді екен ғой. Құлап түстім. Мынаны бітетін зат екен білмедім, достар, мен басында кешіріңіздер. Сол міне жалғастырайық. Этап қырық жеті екен бұл. Қырық жетінші этап екен. Біз деген бұны ойнаған сайын үстіне көтеріліп бара жатырмыз, достар. Прикольно. Е, бірақ шынымен бұны өйстіп істеген дұрыс қой негізі, шынымен де. Ну не, әлде ұттым ба, достар? Вроде ұтқан сияқтымын. Ой, құлауға чуть қалдым, достар. Ұттым ба? Ұттым, достар! Бәріңізге сау болыңыздар. Мына жерде бассейн тұр. Вау, өте керемет! Мынаған отыруға бола ма өзі? О, міне! Уа, күшті! Міне, ендеше, достар, біздің видеомыз аяқталды. Сау болыңыздар! Мен осындай паркурларды әрдайым түсіріп тұратын боламын.